где? Тур по городам. Это шоу, в котором Хаким и Мурат посетят все регионы Казахстана и дадут объективную оценку каждому. Страна — это люди. А как же они живут на самом деле? Мы с вами вместе это узнаем. Добро пожаловать в путешествие по родному дому. Есть пустыни, древний город, вечный город Туркестан. Ты сокровище Востока, ты Востока талисман. Всем привет, друзья! Начинается наш самый горячий выпуск. Мы вам покажем Туркестан, Кызылорду и Шиеле. И начнем мы с колыбели тюркского мира, с духовной столицы всех тюркских стран – Туркестан. Да, друзья, не зря Муров сказал, что сегодня самый горячий выпуск, потому что на улице плюс 38. Туркестанцы говорят, что это, говорит, холодно еще, понимаете? Здесь до плюс 52 доходило. Сегодня, пожалуй, я буду показывать весь центр города для туристов, что можно показать, куда сходить, что поесть. А Мура у нас поедет куда? Народ, как живет народ, да. это по моей теме, да. Мне кажется, Хаким изначально все продумал, что именно в Туркестане он центр показывал. А вдруг на окраинах тоже классно, ты же не знаешь? Да, конечно. Да. Так давайте вместе посмотрим и проверим. Город Туркестан был образован приблизительно в V веке и считается колыбелью тюркского мира. До XII века город был известен под именем Шавгар, затем Яссы, а с XV века стал привычным для нас Туркестаном. Столица казахского ханства и место, где возвышали на престол правителей. Здесь свою жизнь прожили великие умы, просветители, ученые и философы. Ну а сейчас население города составляет около 180 тысяч человек и продолжает стремительно расти с каждым днем. Друзья, мы находимся в центре старого Туркестана. Здесь у нас акимат. Раньше вот здесь была огромная площадь. Сейчас это очень крутой парк. Начало, честно скажу, неплохое. Надеюсь, Туркестан нас не разочарует. Погнали смотреть окраины города. Туркестан называли жемчужиной Великого Шелкового пути, и торговля всегда являлась основным родом деятельности. Именно поэтому мы начали общение с жителями с местного базара. Сіз кім алып жұмыс істейсіз? Мен мына жерде сатушымын. Құпия болмаса, айына қанша табасыз, өз басыңыз? Салыстырып отырсыз. Күндігіне 5-6 мың табамыз, күндігіне. Күндігіне 5-6 мың теңге, айына бір 150 мың шыға ма? Болар, құда қаласа. Сізге жете ме ол ақша? Жетпейді. Кредитіміз бар. Кредит не төлейсіз? Кредитке ма? 90 мың төлеймін айына. Өзім 65 мың пенсия аламын. Айына қанша табасыз, өз басыңыз? Білмеймін. Айына өлшеп көрмегенмін. Примерно. Білмеймін. Күніне қанша табасыз? Күніне де айта алмаймын, базар ғой бұл. Ну, кішкенде там учет, финансов, андайында жоқ па? 100 мың шыға ма? Айына ма, я? 150 мың шыға. Кім алып жұмыс істейсіз? Бұл жерде охранда ма? Базарда. Құпия болмаса, айына қанша табасыз? Бұл сол адамдардан сұрап. Енді ол құпия ғой, енді өзім. 100 мың шыға ма? Бұйырғаны ғой, 100 мың шыға ма? Бала шағам айтып, өзім несі ғой. Жете ма? Жетеді. А мысалы сізге арман деген жалақы қанша? Мысалы, менде бір 700 мың болса айына болды ма, жетеді деген сияқты. Енді ол көп тапсаң, өзің көп жаратасың ғой енді. Айтып, бала шағам өзім несібесі, өзіме жетеді. Ну что ж, друзья, мы начинаем свое путешествие по Туркестану, а именно сейчас находимся мы в Керуен-Сарай. Это наш гид, коренной житель Туркестана, его зовут Мырза. В общем, он сегодня нам будет показывать, какой Туркестан, что здесь есть, почему так дорого. В общем, где мы сейчас находимся? Мы находимся в комплексе Караван-Сарай. Это комплекс основался, как Туркестан стал областным центром. Вот этот основали проект Караван-Сарай. Они начали строительство с 2019 года, закончили вот в этом году. То есть в 2021 году? Да.
все открылось, и люди Все начали открылось, приходить? да. Все люди уже приходят, гуляют здесь. Вечером здесь битком народу очень много. Гуляют по вечерам, я так понял, да? Потому так что днем... воскресенье тяжеловато, да? Тяжеловато, тем более сейчас... Но я так понял, сейчас 38 градусов стоит, это, по идее, холодно для Туркестана, да? Ну это нормально. Да? Да. Люди чуть кофты надевают, да? Да, у нас это прохладно. А сколько максимум пик, какой градус доходил? 55-60. 55-60 градусов, ребят, понимаете? Я не знаю, можно на улице яичницу жарить, спокойно, знаете, что-нибудь приготовить. Керуен-сарай не имеет аналогов в Центральной Азии и призван стать главным после мавзолея Ходжа Ахмед эс-Сауи центром притяжения туристов и привлечения инвестиций в регион. Комплекс включает в себя улицу торговцев и ремесленников времен Шелкового пути, летучий театр, амфитеатр для проведения конного шоу, восточный базар, торговые ряды и бутики, отели и рестораны, спа и фитнес-центр, кинотеатр и семейный развлекательный центр. При этом все сооружения связаны водным каналом, на котором проводится театрализованное шоу на воде, парад лодок. Сам Керуен-сарай начал функционировать совсем недавно. Многие магазины были еще не открыты, и так как мы попали сюда в воскресный день, людей было мало и активности в целом было меньше. 2 года назад здесь как бы были частные дома, как бы комплекса не было, других проектов, их с них начали снести. Тут стояли дома, да? Тут сейчас, стояли дома, прям люди жили. Их все снесли. Местный народ вначале реально возмущались, потому что дорогу закрывали, везде пыль, грязь. Не понимали просто, что намечается, да? Ну, самое главное, они соседей потеряли. Это у нас как бы самое дорогое, что у нас есть. Да. Но сейчас вот, увидев всю эту красоту, люди начали меняться. Они успокоились как бы, потому что сам караван-сарай комплекс дал уже 500 свободных рабочих мест, вакансий, как мы уже сказали. Это как бы тоже плюс местному народу. А вот люди, у которых дома сносили, им всем выплатили компенсации, да, там, конечно. новые дома? Им то есть никто не остался обиженным, незамеченным? Нет. В этом плане все нормально, как четко сделано? Были некоторые разногласия. Ну, это единицы, да? Единицы. Я так понял. Окей. Вот здесь, насколько я знаю, жили 10 семей, то есть снесли 10 домов. Хотели построить аллею хорошую для людей, конечно, но... Планы изменились. Планы изменились, и теперь я слышал, но не знаю, насколько это достоверная информация, но я много слышу, что сейчас это место продается под бизнес по 5 соток. То есть, получается, акимат изменила свое мнение, или, я не знаю, у них какие-то там эти другие планы, но снесли все, людей уже выгнали, теперь акимат говорит, что здесь аллеи не будет. Чем занимаетесь? Пенсионер. Пенсионер? А кем работали? Машинист, тепловоза. А сколько у вас пенсия сейчас? Пенсия? Надо спросить у жены. Ну, примерно даже не знаете? Не знаю. Ну, значит, на жизнь хватает, если даже не интересуетесь. Не хватает. Не хватает? Не хватает. Ну, вы же не знаете, сколько у вас пенсия. Ну, не хватает, потому что сыновья, сын работает в Корее, дочка работает в Корее, келинка работает в Корее, а отправляют, за это хватает. А почему ваши дети в Корее работают? Ну, здесь не хватает, значит. Работы нет здесь. Работы нет? А вот как думаете, Туркестан стал лучше, как областной центр? Ну, как вам сказать? Вы чувствуете эти изменения на себе? Изменения есть, только просто, говорю, продукты питания очень слишком подорожало. Прям резко, да? Да. Вот из-за того, что областным центром стало, да. Большой минус тоже вот это, только вот это можем сказать. Вот мой дом. Ага. Мы здесь родились, вместе учились. Вот. Мы хотим Советский Союз возродить. В магазине каждый год коробка спичек была 1 копейка. И 1 копейки было. А сейчас цены только так растут. Он где-то вот 120 получает. Я 61 тысяч пенсию получаю. У вас 61 тысяч? У меня высшее образование. А вы кем работали? Я в военкомате работал. Старший помощник начальника 2-го отделения. Друзья, в общем, мы решили поговорить с работниками Керуен-сарая, непосредственно вот здесь вот с охранником. Ассаламу алейкум. Да. Как вас зовут? Дарнат. Дарнат. Қанша болды негізі осы охранада істеп жүргеніне осы Керуен-сарайда? 4 ай болды. 3-4 ай болды, иә? А осы охранник болып істегеніне мысалы қандай бір жағдайлар болды ма? Андай біреу төбелесіп қалды? Жоқ, ондай жағдай болған жоқ. Бәрі ровно, иә? Бәрі бір-бірін сыйлап, уважениемен жүреді. Негізі осы охранниктер қанша алады екен?
Жалақымыз 65 мың теңге. 65 000 тенге. В общем, местные жители Туркестана, вот так, когда открылся Керуен-сарай, приехали сюда работать, их обучают. Давайте теперь поговорим вот с кассиром Рахмет Дармар, Ахмет Илькен. Вот. Здравствуйте, как вас зовут? Меруерт, мында кассада істейді, ол 8D кинотеатрға билет сатады. Сіз осы Түркістан қаласының тұрғынысыз? Иә, Түркістан қаласына туып өскем. Мына жерде 3-4 ай болды істегеніңізге? Недавно мен 1-2 ай болды. Кішкене нескромный сұрақ, жалақы қандай кассада істейді адамдардың? Кәдімгі цифраны айта салайын ба? Иә, алмаңыз оған. 150 мың болады. 102 мың, да? 150 мың. 150 мың. Кассада это, в принципе, неплохая зарплата. А жалпы осы Түркістан қаласында орташа жалақы қанша болады? Адамдарда, вот рынокта істейтін адамдар, продавецтар мысалы. Продавецтар негізінен 80-90 мың теңге деген сияқты орташа жалақы есептеледі Түркістан қаласында. После нам посоветовали сходить в летающий театр, вход который стоил целых 6500 тенге с человека. Войдя в театр, нам начали показывать полную историю становления Казахстана. Чем-то все это напоминало экспо, но потом, войдя в сам зал, начался настоящий аттракцион. Чтобы почувствовать эмоции, которые я испытал, просто послушайте звуки, которые мы с командой издавали на протяжении всего шоу. Короче, на видео нельзя снимать, но я не знаю, что сейчас начнется. Сказали, что это 7D кинотеатр. Ну что, будем смотреть? Просто вот посмотрите, какой экран здесь. Вот огромный экран. Вот этот забор, он, получается, падал вниз. И мы со всеми зрителями выезжали вперед. И то есть экран был на весь обзор глаза. Это летающий театр, который стоит 6500 тенге. Для начала это, поначалу мне казалось, что это очень дорого, 6500. Но сейчас я понимаю, так как аналогов в мире абсолютно не существует, цена очень оправдана. 6500 тенге за такое удовольствие отдать — это вообще офигенно. То есть обязательно приедьте и посмотрите летающий театр. Это просто вынос мозга, ребята. Кайф, Туркестан. Негізі жалпы Түркістанға келу үшін қанша ақша алып келу керек адамдарға? Примерно 1-2 адамға дейікші. 2 адамға ма? Біз қазір мына жерде 10 бала келдік та. Әрқайсымыз бір 40 мыңнан ба шығарып келдік. 40 мыңнан алып келдіңдер? 2-3 күнге. В принципе, $100 ғой негізі 40 мың, даже $100 болмайды, иә? Сол былай жетеді негізі, иә? Жетеді, да. Сол есептеп келді, сол жететін шығарды, да. Друзья, на самом деле здесь очень много туристов, то есть с разных городов приехали, в основном из южных областей. Я хочу встретить того, кто приехал к нам из северного Казахстана, с восточного Казахстана. Вот, их ощущения. Я сам как северянин, мне здесь очень нравится. Откуда вы приехали? Вообще, я с Алматы, но сейчас живу в Нур-Султане. Так, а вы? Тоже все оттуда, да, примерно? Нет, Я с Нур-Султана, а она с Шымкента. Ага. Точно с Нур-Султана? Не со Астаны? Да? Да, с Нур-Султана, да? Здесь вообще по ценам как вас устраивает? По ценам, в принципе, недорого. Ну, вы же астанчане, в принципе, для вас дорого, это, я не знаю, сколько должно быть. После Астаны, да, может. Самый любимый город, если мы исключим Алмату, Астану и Шымкент, какой? Вот все города-миллионники исключим. Өскемен. Өскемен? Да. Наймансыз ба? Да. Жоқ, Найман емес. Только вот кулак уже протягивал, а у меня мама Найман. Друзья, пока там Хаким кайфует в новом городе, прогуливается по Керуен-сараю, мы приехали в район, который называется Хлопзавод. Посмотрите на разруху вокруг, он никак не развивается. Я хочу просто обратиться к Акимату. Если вы вливаете огромные деньги в регион, да, хотите развивать туризм, то надо это делать, как-то распределять деньги равномерно, чтобы обычные жители этого города не страдали. Мы же не для туристов развиваем страну, мы же для своих жителей хотим что-то сделать. Район Хлопзавода известен среди местных как один из забытых и неблагоприятных. Подробнее мы решили узнать у жителей, живущих в одном из домов.
Саламатсыз ба? Қалайсыз? Жақсы, шүкір. Кіріңіздер. Мына жерде ұйықтай ма біреу? Жоқ, бұрын ұйықтайтынбыз. Жаздың күні мына үйдің іші де ысып кетеді. Сосын мына жақ салқында ғой деп осяқа жататынбыз. Сөйтіп 20 жылдан мен мына суды бұрын үйдің үстінен өтіп мына тұрып арқылы сыртқа қарай ағатын қылған. Сонымен барлығы шіріп кеткен да, қара қағаз, сымала жылда құйдық, қара қағаз құйдық. Ешқандай не болмады, көмек болмады. Әйте өзіміздің қаражат ортадан шығарып, әкімшілікке талай бардым, жылап еңіреп. Ешқайсысы құлақ асқан жоқ. Депутатқа шейін бардым. Ешқандай көмек еткен жоқ. Былтыр ғана әйтеуір барлығымыз ортадан 200 мың ақша жинап, сөйтіп төбесін жабып алдық. Мына лестницам үстақ қалып кетті. Оған артық ақшам болмады, сөзің аш. Жалғыз күйеуім жұмыс істейді. Бірақ былай қарасаң, площадь үлкен екен негізі. Бұрын садик болған, балабақша болған, мына балдардың ойнайтын, билейтін бөлмесі болған. Сосын приватизировать етіп, сатып алдыңыз ба оны? Жоқ, мен үйдің кезегінде тұрғам. Содан алдым осы үйді. Көп балалы кезекпен алдым. Иә, тегін үйі алдым, Құдайға шүкір. 8 жыл тегін отырдым, 8 жылдан кейін жекеменшікке аударып берді. Бірақ су өтетін білмедім ғой. Сөйтсек осы жақтан су сарылдап кәдімгідей өтеді екен. Мына үйді сатсаңыз қанша миллионға сатылады? Примерно. Қалай ойлайсыз? Енді білмеймін ғой, жоғы мен 10-15-ке баратын да деп қоямын. 15-ке барады? Сондай шығар. Сіздің күйеуіңіз кім жұмыс істейді? Мен күйеуім КамАЗ айдайды, әркімнің КамАЗын айдайды, жекеменшік. Құпия болмаса айына қанша табады күйеуіңіз? Айына 150-100. Жете ма сізге? Жетпейді. Сізге осы мысалы қанша керек жету үшін? Ақшаның түбінде жете алмайсыз ғой еш уақытта. Әйтеуір денсау болсын дейміз ғой. Соның берекесін берсін деп отырам, сөздің ашы. Кейбір кезде күйеуім ауырып қалады. Белінің радикулиті бар. Қалай ма Түркістан орталық центр болғаннан бастап Түркістан өзгеріп жатыр ма? Қаланың көркейгені, тыныш, жан-жақтан туристер келіп жатыр. Әйтеуір қуаныш қой. Қуанып жатырмыз, Құдайға шүкір. Бұрынғыдан өте жақсы Түркістанымыз. Камера қарап, может, әкімшілікке прямой бір. Әкімшілікке не айтсам? Жаңағыдай осы мысалы кішкене ремонт жасап, ол әкімшіліктен ешқандай көмек бермейді. Бермей ма көмек? Талай бардым мен, 20 жыл бардым. Ешқандай көмек бермейді. Мен уже қайтып қалғам. Ол сенбеймін да. Мен осы қалталы азаматтар болса, сол әйтеуір ақшалай көмек берсе, қолдап істеп алсам деген ойым бар. Ешқандай қонақты шақырамаймын. Мына жерде құстар тұра ма? Қарлығаш ұя салған, сол қарлығаштың ұясын бұзуға болмайды деген екен, сосын бұзбаған. Пенсия бар ма сізде? Мен пенсияға шыққан жоқпын әлі. Енді ай сайынғы үлгөт қой мен. Үлгөт алам. Қалай үлгөт? Многодетный мать дейді па? Жоқ, 6 балашаға күміс есебінде алам. Қанша сонда бересіз? 19 мың алам. Айына 19 мың ма? 6 балаға ма? Иә. Көп па? Енді қанағат берекесін берсін. Иә. Вот мать-героиня, 6 детей. От государства получает 19 тысяч тенге в месяц. Это вот такая вот помощь. Спасибо. Мы решили посетить Сикырлы-Керуен, который является развлекательным комплексом для детей. Вход стоил всего 500 тенге, и активности внутри комплекса варьировались от 300 до 1500 тенге. В целом, для комфортного развлечения вашего ребенка нужно иметь с собой около 7-10 тысяч тенге. Қалай вообще Түркістанда өмір ұнай ма сендерге? Иә. Күн ыстық емес па? Ыстық. Қалай мектеп ұнай ма? Ұнайды. Мектепте туалет іште ма, сыртта ма? Сыртта, сыртта бізде. Сенде сыртта, иә? Иә. А сенде сыртта, сонда туалетке барсаң сыртқа шығасың, иә? Үйдің ішінде туалет жоқ. Друзья, вот так живут наши граждане. Сонда әр үйдің өзі туалеті бар да? Иә. Қайсы, кімнің туалеті ең мықты? Мынау туалет ең күшті ба сонда? Давай, аш көрейікшін. Ағашы салынған қолдан салған туалет? Базар жоқ туалет қой мынау. Көрсетіп жіберіңдерші.
Саламатсыз. Түркістанда осы тұрамыз, осы Общагада квартира жалдап тұрамыз. Жалдайсыз ба? Иә, квартирада 30 мың теңге. Айына 30 мың. Иә. Күйеуім екінші группа инвалид, үй кезегінде тұрмыз, бірақ әлі кезек келген жоқ. Берілмейді деді бізге әрлі-берлі келді. Әкімнің замының алдында да кірдім, хат жолдады маған. Кіріп көрем десеңіздер, кіріп көріңіздер. Бір бөлмеге пеш жағамыз, көмір. Қыста қиналамыз. Туалет далада. Канализация жоқ бұл жерде. Үйдің артында палас төсеп қойыпты. Қазір сол жерге палас төсеп қойыпты. Сасып кетеді ол несі. Сосын мына жерге балдар ойнайтын алаң жоқ. Алаң жоқ. Ана көшеге шығып құмда ойнайды балдарымыз. Сөздің ашық қорқамыз. Машина басама басқа бола ма деп сол жерде тұрамыз балдарымыз. Сіз очередьте нешінші тұрсыз? 1383 бала сондайда. Неше жыл болып тұрғаныңыз? 2016 жыл декабрьде тұрғанмын. Инвалидтер бойынша, иә. Ал сіз сол 5 жыл тұрғанда нешінші олдыңыз? Мінеге, қазір 1382 болып тұрмыз. Мысалы 5 жыл бұрын 3005 болып тұрғанбыз, иә. Осылай жай өзгеріп барады, да? Иә, жай өтіп жатыр. Қалай сізге анау жаңадан салынған керуен сарай деген ұнай ма? Оның маған не керегі бар, баспана алмасы. Маған главный қазір баспана керек. Күйеуім көп ауырады, қыста қиналып қаламыз. Сіз өзіңіз жұмыс істейсіз ба? Жұмыс істемеймін, бала күтіммен үйдемін. Сол күйеуіңіздің пенсиясымен күн көрдім. Оның ауыратыны бар, дәрі-дәрмегі бар дегенде жетпеді ғой 52 мың. 52 мың теңге ма айына? Болды. Сізге мысалы қанша ақша керек сол? Маған баспана керек қыламын. Баспана? Ары қарай өзі бәрі болады. Қалған болады. Мысалы квартира төлеп отқан болсаң, тамақ алып жіберемін мен. Көрейік онда үшін. И вправду, увидев состояние дома, мы ужаснулись. Отсутствует канализация, отопление, ветхие стены, ну и в целом дом в аварийном состоянии. Просто тұрманы. Бар, иә. Қараңыз, сіз қазір ол камера қарап әкімшілікке жолдай аласыз, да? Әкімшілікке мен жолдауым маған баспана берсе екен деймін мен. Басқасы бола жатыр, тамақ та басқасы да табыла жатыр. Мен қазір мысалы мешітке барып, мешіттен продукт береді ма? Мына жерде коробканы көрдіңіз, жаңа Нұротан берген өткенде сол коробкада продукт. Нұротан берді ма? Иә. Продукт қандай? Жеткілікті жақсы продукт? Иә, әжептәуір продукт берді, теория. Соны жеп отырмыз. Ораза айтты, мешіт берді, діни басқармасы, осы Түркістанның. Ертең айтты, тағы береміз деп жатыр, продукт мәселесі бойынша деді. Мен сөйтіп көмектесіп жатыр енді, әкімшіліктен бірақ көмек болып жатқан жоқ ешқандай. Неке, пештің десем, мына жерде мешіт шығады. Қаққа кететінін білмеймін, бірақ бұл тұрбасы үшін, сол жерден жатыр. Стеналар құлап жатыр, көрдіңіздер, тұр. Стеналар қашып, пештің айналасын стеналар сондай болып отыр. Друзья, я понимаю, что государство не обязано бесплатно раздавать квартиры налево и направо. Но государство может же сделать хотя бы элементарно для детей детскую площадку. Ну, представьте просто ребенка, который растет в таких условиях. Что с ним будет в будущем? Это же поколение, которое будет работать во благо нашей страны. Хотя бы им помочь, хотя бы крышу сделать. Я не говорю еще про квартиры. Друзья, мы находимся возле самого исторического места, пожалуй, в Казахстане. Это мавзолей Ходжа Ахмета Яссауи. Дело в том, что именно этот человек оказал значительное влияние на ислам в Центральной и Средней Азии. Здесь этот сам мавзолей был возведен ровно через 233 года после смерти самого Ходжа Ахмета Яссауи по приказу Тамерлана. Место, из-за которого Туркестан стал колыбелью тюркского мира. Сам мавзолей Ходжа Ахмета Яссауи был заново построен в конце XIV века. Высота мавзолея составляет 46,5 метров. Чтобы вы понимали, высота 9-этажного дома примерно 30 метров. В самом мавзолее похоронены Ходжа Ахмет Яссауи, Аблай хан, Казбек би и еще много других ханов, биев и батыров. Рядом с мавзолеем Ходжа Ахмет Яссауи находятся такие строения средневековья, как мавзолей Есім-хана, Рабиға Султан-бегім, ханская ставка, цитадель Крепостная стена, подземная мечеть, восточная баня и городище Культубе. Находясь рядом с мавзолеем, проникаешься глубокой великой историей нашей страны. Ну а мы продолжили рассматривать туристический город. Друзья, мы сейчас заходим в парк первого президента, и первое, что бросилось в глаза, посмотрите, тут можно взять байк в аренду. А парк, кстати, посмотрите, ребят, просто вынос башки. Офигеть, все белое.
Мне нравится, что здесь выполнено немного в разных стилях. То есть Керуен-сарай, он был похож на Даст 2, там, не знаю, на Египет. Такое все желтое, аутентичное. А здесь все так, как, знаешь, как из белого мрамора как будто все сделано. Друзья, здесь, походу, будет какой-то неимоверный фонтан. Вот видите, здесь еще работают, то есть идет стройка. Я думаю, в скором времени будет закончено. Здесь это буквально пару месяцев. И будет офигенный фонтан, я в этом не сомневаюсь. После увиденного нам стало интересно, дорого ли жить в самом центре исторических памятников обычным людям, ну или необычным. Друзья, за мной сейчас стоит, можно сказать, коттеджный городок. Здесь 10-15 домов вот такого вот типа построены. Это самые крутые дома в Туркестане. Я бы даже сказал, во всем южном регионе это самые крутые дорогие дома. Цены, как мы слышали от местных жителей, начинаются от 150 миллионов тенге. Кто-то вообще говорит, что они стоят 320 миллионов тенге. Но мне кажется, если дома стоят больше 100 миллионов, это уже считается, ну, типа, самыми крутыми домами. Друзья, вот от нас в 200-300 метрах стоит мавзолей имени Хожа Ахмета Яссауи. Возле него парк первого президента. И вот пройдешь ты 200 метров от него, и смотрите, здесь, друзья мои, настоящие трущобы. Это напоминает кадры. Помните, когда в Бразилии чемпионат мира был? Были фоточки, как вот стадион круто выглядит, и рядом прям разруха творится. Вот вам, пожалуйста, понятно то, что это делают сами люди, но надо понимать, что эти люди платят деньги, да, точнее, налоги государству, для того, чтобы вот такого беспорядка не было. Кого винить? Скажите мне. Ну а пока Хаким наслаждается туристическими удовольствиями, я решил пообедать там, где нет дорогого интерьера и обходительных официантов. Здесь есть только дамешапа, которая точно не оставит вас голодным. Друзья, мы сейчас находимся в столовой у дамешапа, которая находится возле базара. Самое интересное то, что люди с города сюда в обычную столовую приходят вкусно поесть. Мы вот заказали бишбармак, он стоит 1500 тенге. Здесь очень много мяса, каза, и самое интересное, оказывается, здесь в Туркестане в бишбармак добавляют айран. Есть айран добавлять? Что, погнали заказывать? Смотрите, здесь действительно дорого, друзья. Плов ташкентский здесь стоит 1500 тенге. Казан-кебаб целых 2500. Салаты начинаются от 900 тенге, то есть 1100. Обычно ачучук. Ачучук это просто помидоры и, я не знаю, лук там, с стручковым перцем. Он стоит 1100 тенге, ребята. Я не знаю, ну, очень дорого. Мы, походу, возьмем здесь половину, наверное, страницы, что здесь написано. Попробуем, оценим, вдруг это стоит этих денег. Настолько вкусно будет. Тут у бишбармака целый комплект. Это вот айран, сам бишбармак, мясо, каза и сурпашка. Так, смотрите, какой он нажористый, просто жирнейший. Вкусно, вкусно. Ребята, нам принесли казан-кебаб, принесли плов ташкентский, салат бахор, салат ачучук. В первую очередь, что я хочу сказать про порции. Просто порция, смотрите, огромная. В Алмате это была бы двойная, а даже в некоторых местах даже тройная порция. То есть ачучук, он здесь 1100 более-менее оправданно стоит. Салат бахор, я его еще не пробовал, но порция тоже офигенная. Она тоже из разряда окрошки, наверное, что-то между кужей и окрошкой. Прикольный салат на вид. Сейчас будем пробовать казан-кебаб. Вот этот кусма возьму. Мясо нежное, мягкое. Приготовлено с любовью. Угу. Не, что самое прикольное, не сильно жирное. Из 10 9 я даю. Как есть. Пробуем плов. Не, это... Плов здесь вот в натуре. Плов. Офигенно вкусно. Конечно, если сравнивать с Алматой, цены немного дороговастенькие, но так как это место, аренда этого места очень дорогое, в принципе, цены оправданные. Поэтому, если меня кто-нибудь слышит, кто занимается арендой, не знаю, этих помещений, пожалуйста, сделайте подешевле. Тогда здесь будет доступная и вкусная еда. А так, вообще, за весь хавчик ставлю огромный жирный лайк. Очень вкусный бишбармак.
Айран, кстати, придает какой-то свежести. Ручки у Дамешапа растут откуда надо. Друзья, вот вам доказательство того, что для вкусной еды не нужен какой-то шикарный интерьер. Сидишь как у себя дома, как будто готовит твоя бабушка. Дамешапа, если вы смотрите это видео, я вам хочу передать, что вы божественная женщина, божественная повариха. Спасибо. Друзья, в этом году начал функционировать самый новый аэропорт в Казахстане. Посмотрите на него, как будто с нее только что сняли пленку. И меня еще удивил тот факт, что здесь парковка крытая, как в Дубаях, потому что в Туркестане очень сильно печет солнце, и чтобы машины не перегревались, поставили вот такие вот, типа, зонты, я не знаю, зонты, правильно говорить? Короче, напишите, как правильно. В общем, сейчас где-то 7:30 время, жара спала, и более-менее комфортно можно передвигаться по городу. А теперь давайте посмотрим аэропорт. Друзья, мы на железнодорожном вокзале города Туркестан. Он был построен в 1903 году, то есть ему больше 100 лет. Он очень красивый. Он считался одним из самых красивых во времена Советского Союза. Да, сейчас в современное время есть варианты получше, но тем не менее надо признать, что вокзал выглядит очень фактурно. Давайте пройдем внутрь. Тут есть интересные детали. Посмотрите наверх. Тут у нас есть очень крутая бронзовая люстра. И самое интересное, сам потолок. Деревянный потолок был построен в 1903 году. Его все еще не меняли. Аэропорт на самом деле очень небольшой, компактный, мне даже напоминает чем-то Павлодарский аэропорт. Вот здесь вот прилетают внутренние рейсы, вот здесь уже сделали для международных рейсов. По сторонам у нас место для регистрации, там стоит кофейня, наверху тоже примерно, да, кофейня, покушать. В общем, ничего лишнего, аэропорт новый. Мы думаем, есть большое будущее, будут прилетать сюда иностранные туристы, наши люди, казахстанцы, которые живут в далеких регионах. В общем, такой прекрасный аэропорт будет вас встречать. Вокзал был построен в 1903 году, а туалет у нас находится, конечно, в лучших традициях юга на улице. Он, кстати, более-менее модернизирован из-за того, что в 2018 году Туркестан стал областным центром. Пойдемте посмотрим туалет, вообще как он выглядит. В туалете, конечно же, нет ни мыла, ни салфеток, ничего. Пойдем посмотрим, есть ли туалетная бумага вообще. Тут еще очень мокро. Друзья, здесь нет ничего, кроме мест, куда надо исправлять свою нужду. Туалетте дым жоқ қой? Платный еще. Платный ма еще? Платный. Еще дым жоқ. Қанша тұрады? 50 тенге. Туалет стоит 50 тенге. Да, туалет бумагамен сабын болса біздің Қазақстан 2050-ге точно кірейін деп тұр ғой. Друзья, знаете, где мы сейчас находимся? Мы находимся возле самого знаменитого стадиона, пожалуй, в Казахстане, на который потратили целых 17 миллиардов тенге, и при первом же матче был потоп из-за обычного дождя. Стадион построен за целых 17 миллиардов тенге, и мы не будем поднимать тему дороговизны и коррупции, потому что это обсуждалось не один раз в просторах интернета. Единственное, стоит высказать мнение, что лучше бы такие финансы вкладывались в детские академии для развития спорта. А если говорить об атмосфере и впечатлении от матча, который мы посетили, то это очень обрадовало. Местная команда «Туран» впервые выступает в казахстанской премьер-лиге, и жители не пропускают матчи своей родной команды. Ну и в целом этот футбольный матч был очень приятным завершением насыщенного дня в городе Туркестан. Ну что ж, Туркестан, спасибо тебе огромное, спасибо за гостеприимство. Я узнал много нового, ощутил себя будто бы в Дубаях, посмотрел, как развивается город, сколько вкладывается денег. Респект! К сожалению, я увидел обратную сторону медали.
В Туркестане не все так прекрасно. Есть ощущение, как будто бы все это делается опять для туристов, нежели для жителей города. И меня это очень сильно печалит. Ну, я думаю, требуется несколько лет для освоения бюджета, для того, чтобы Туркестан стал нормальным, развивающимся городом, и мы не будем видеть того, что видел Мура сегодня. Мне самому очень интересно это все посмотреть. Просьба Акимату, пожалуйста, сделайте большой акцент на детях. То, что они играют в футбол возле дороги, на улице, ну это просто для колыбели всего тюркского мира, это просто позор какой-то. Да, друзья, но все же мы получили очень много и разных эмоций и почувствовали себя дома. Туркестан, без идемис. Да, без идемис, но наше путешествие продолжается. Впереди Шиеле и Кызылорда. Город был основан в начале 20 века в связи с постройкой железнодорожного пути, соединяющего города Оренбург и Ташкент. Город расположен в 120 километрах к юго-востоку от Кызылорды на правобережной равнине Сырдарьи. По некоторым данным, именно здесь когда-то проживали массагеты, одной из правительниц которых была сама царица Томирис. Но почему именно Шиеле? У местных жителей есть две версии. Первая от слова «щи» – камыш, вторая от слова «щие» – вишня. Все-таки это родина камыша или вишни? Напишите в комментариях, если знаете ответ. А гидом по городу Шиеле у нас будет настоящий коренной житель Шиеле Аро. Он не только расскажет про этот город, а еще и споет про него. Ақшамдағы қызыл аспаны ғашық қылды өзіне мен туған кезімнен бақшаңдағы өскен шиелерің шиеріні түсірер есіме тәні бала кезіме апарады шиелім мекенім менің киелім. Сағындырдың жиі мені, сүйем сені шиелі. Қойныңдағы байлық бітке шығып жатса дағымен, сүйдім өзіңді, жұмып көзімді, жер ананың сен жатқан бөлшегі, өскөмек тигізді, өзін толық сүйгізді, екін жанымда ізгі, махаббатым мен емізді. Егін өңісемізді, бойын жайлаған елізгі. Жүз қарайын бастаймайтын, бейнеңе таңданайын мен. Екі елі сен шиелі, басым бір мекен, саған жетер бар мекен, жаным жарыл екен. Бәрі өзіңе айдай, бәрі өзің. Жүз қарайын бастаймайтын, бейнеңе таңданайын мен. Екі елі сен шиелі, басым бір мекен, саған жетер бар мекен, жаным жарыл екен. Бәрі өзіңе айдай, бәрі өзіңе. Ал, Аро, қайда әкелдің бізді? Шиелінің площадындамыз қазір. Мынау рухани жаңғыру аллеясы дейді. Жаңадан салған? Да, жаңадан салған. Негізі бұрын бұл танымал адамдар тұратын бұл жерде. Қазір рухани жаңғыру аллеясы қылып жүрді. Үйлер болған не бұрын? Жоқ, бұрыннан аллея. Бұрыннан аллея ма? Бұрында жол болған ба, енді бір 40 жыл бұрын құдай біледі. Бірақ қазір аллея ғой. Мына жақ? Бұл жақта мынау билер кеңесі дейді, қаншақты екен. Билер кеңесі? Иә, ауданның билер кеңесі, ақылдылар жиналып отырады, ақылдасады. Ауданның, Шиелі ауданның әкімдігі осы жерде отырады. Мынау почта аудандық. Арада мен 5 жыл баян оққам. Арада әуез мектебі бар. Қазақша мектеп па, или қазақша орысша? Да, қазақша оқытады. Орысша мектептер бар ма мұнда? Орысша 252 мектеп қана, короче. Да, ты че? Да, только бір мектеп прикинь, бір ауылға. Да? Мен егер мұнда тұрсам, мен сол мектепте оқушы едім примерно. Қалай негізі Шиелінің адамдар ашық па? Разговорға бара ма адамдар? Или ұяла ма кішкене? Айтсам болады.
Сыпайы шиелин адамдар. Ага, сыпайы. Да, наглеть етпейді. Да, спокойно. Да. Ага. Курик, проверить это, курик? Арине. Ну что, ребят, пойдемте общаться с людьми. Ал мына жерде Шиеліні осы Қызылорда облысы бойынша ең бай аудан дейді. Ол рас па? Рас. Неге солай айтады? Бізде мысалға жұмыс орындары көп, Рушес деген кен орындары бар, уран шығаратын, халқым солмен байытып отыр. Жеке кәсіпкерлер де көп қазіргі таңда. Барлығы жекеге де шыққандар бар. Сосын мекеменің жұмыстары да көп мысалға. Халқы солмен байып отыр. Мысалы саған вот нереально ақша выделять етеді, короче, көп. И саған айтады, қалада бір объект выстраивать етпейді. Қандай объектті қоюшы еді мысалы? Объект дейсіз ба? Любой ақша береді, бірақ қаланың ішіне бір объект қою керексің. Построить сияқты. TikTok хаустар ең жетіспей тұрғаны Шиеліге ол TikTok хаус. Остальное бәрі бар. Бәрі бар. Сәлеметсіз, әте? Не сатасыз? Көже сатамын. Көже? Қанша тұрады? 150 теңге. 150 теңге. Бола ма? Бола. Бір грушка. Көп ала ма жалпы көже? Нормально. Нормально ала ма? Қазақтың көжесі ғой енді. Иә? Да кириеш сатасыз. Негізі күніне қанша шығады примерно? 3000, 4000, 5000 шығады. 3000, 4000, 5000. Жақсы ғой негізі жалпы. Так, первый шиелинский көже. Ух. Мынаны ішіп боламын, сразу екіншісін дайындай беріңіздер ма? Ребята, приезжайте в Шиелі просто попробовать көже. Есіңіз кім болады? Айгүл. Айгүл тәтеден бір көже алыңыз. Всего 150 теңге. Мына брусчатканы істеп жүрсіздер мына жақта. Акимат заказ берді ма брусчаткаға? Қанша болды істеп жүрген мына брусчатканы? Бір 10 дей ма? Бір аптадай болып қалды бастаған болсын. Жалпы қалай Шиелі деген қандай қала ол? Әдемі қала. Қандай плюстары бар? Плюстары қандай Шиелінің? Плюс 38-ден басқа. Ыстығы енді желі бар. Желі бар. Маса көп па? Маса Шиеліде онша жоқ. Да? Қарбыз бар дейсің ғой зато. Зато бәрі бар. Шиелі почти көркейіп келе жатыр құдай жарқырап. Қызылорда ма Шиелі ма? Қатты сұрақ қойдыңыз енді. Иә. Екеуі де о? Да. Екеуі де самый лучший город. Достар, без келды, Кызылорда, встречай. Мы сейчас находимся в самом центре города, там очень прикольная надпись. Смотрите, фонтан работает, тут у нас красивый музыкальный драматический театр, тут университет Коркут Ата. Начало мне нравится, друзья, очень жарко, но мы уже привыкли. Сейчас мы дальше посмотрим, что же из себя представляет прекрасный город Кызылорда. Расположенный на берегу реки Сырдарья, был образован Коканским ханством еще в начале 19 века и назывался тогда Ахмешет. С приходом Советского Союза город временно стал столицей, и его переименовали в Кызылорду, то есть столицу красных. Именно в Кызылорде был принят документ, по которому казахи вернули себе историческое самоназвание «Казак». Кызылординская область славится такими выдающимися личностями, как Мустафа Шокай, Абдижамиль Нурписов и Батырхан Шукенов. Кызылорда сейчас потихоньку развивается, активно застраивается левый берег, строятся парки и развлекательные центры. Но мы решили начать свой обзор с проблем города. Бывшая столица Казахской АССР. Первый театр в Казахстане был открыт тоже в Кызылорде. Родина казахстанского риса, и мы сейчас находимся в районе, где вечно воняет дерьмом. Бір-екі сұрақ қойсам ола ма? Мынау районда боқпен сасиды деген рас па? Мынау район боқпен саситыны рас па? Мынау район боқпен саситыны рас па? Наш гид по Кызылорде, знакомьтесь, это Герман, блогер, который освещает социальные проблемы. Здесь, как получается, на этой кольцевой практически со всего города все системы канализации
встречаются тут. Соединяются, да, место встречи. Все время здесь стоит запах постоянный. Это проблема уже десятилетиями. И как бы она не решается. Акимат ничего не делает, да. Когда, то есть вот еще был там Советский Союз, всю, значит, дорожную систему, всю канализацию сделали правильно, как там уровень, вот это вот все такое. После 90-х тут уже начали там каждую дорогу, там один аким придет, делает там, типа здесь дорогу делаем. И именно уже уровень, вот этот все перелопатили, каждый там по-своему. И то есть вот этот весь уровень, который вот все сходило и правильно все утекало, она как пропал этот наклон, вот это все. И теперь, короче, получается так, что здесь вот это вот все, вот, вся вот эта система, она, короче, плывет. Вот именно тут вот. И вот она собирается так, вот здесь постоянно запах. А вот местные жители, они предпринимают какие-то действия, пишут ли петиции? Пишут, но ничего не помогает. Обычно в городах мы ездили на окраины, чтобы увидеть проблемы, но в этот раз нам даже не пришлось покидать центр. Друзья, это улица Амангельда Иманова, там недалеко находится проспект первого президента, великого отца-основателя Нурсултана Назарбаева. И я вам сейчас хочу показать, как живет простой народ. Смотрите, это нормальное двухэтажное здание, да, считайте, квартира, и у каждой квартиры есть отдельный туалет, но он на улице. Тут, конечно, запашок интересный. Вот тут, например, душ. Ну, в него мы не попадем. Смотрите, тут у нас кладовка плюс ванная. Ну, как ванная? Душ, да. Вот я не могу понять, Акимат Кызылординский, когда сюда Нурсултан Назарбаев приезжает или Касым-Жомарт Токаев приезжает, вы показываете такие места? Либо вы специально прокладываете гениальный маршрут, где постелены специальные газоны. Друзья, вот тот самый дом. Оказывается, он еще аварийный. Сюда провели газ, но из-за того, что он аварийный, жильцам не разрешают этот газ использовать. Тут нет воды, и все жильцы собирают воду отсюда. То есть, друзья мои, это не окраина, это центр города. Еще раз повторяю, здесь недалеко находится проспект Нурсултана Назарбаева, великого человека. И вот, пожалуйста, для того, чтобы попить чай, для того, чтобы помыться, люди вот так вот открывают водичку и собирают воду. Вчера нормально сексиген, да? Өзіңіздің үйіңіз ба? Иә, өзім. Ага. Сонда туалетке далаға барасыз? Иә. Душқа далаға барасыз? Иә, бәрі сыртта. Әкімшілік сізді басқа үйге көшіруге бір уәде берді ма? Әлде? Ол мәселені ешкім шеше алмай жатыр ғой. Біз 10 жылдан артық уақыт болды, 15 жылдай болды, біз арызданып келе жатырмыз. Халық. По ходу диалога мы выяснили, что это не единственный такой дом. Рядом с ним находится еще 7 аварийных домов, половина из которых топится вручную. Теперь понятно, зачем рядом с домом находятся кладовки с дровами. Со слов местных жителей, эти дома хотели выкупить частные застройщики, и проблема могла решиться. Но все в итоге вышло вот так. Ол компания ақырында бұл жерге ешқандай үй сыймайды деп, мына жерде жеке екі коммерческий точка бар, ет сататын және ветаптека. 14 тұрғын үй келіскенмен, осы екі коммерческий точка біздің бағамызға, біздің келіскен жерлерімізге келіспей, кеше осы мәселе шешілмей тұр. Сонда сізге қанша мысалы ақша берді? Мысалы кешегі Даникер компаниясы 7,5 миллион ақша ұсынды бізге. Сіз кім болып жұмыс істейсіз өзіңіз? Мен қазір үйде қарапайым отырмын. Сіз пенсиядасыз ба қазір? Жоқ, пенсияға да шыққаным жоқ. Мен денсаулығым жарамай жұмыстан шығып қалдым. Қазір жолдасым 45 мың айлық, 50 мың, 5 мың істейді, 45 мың айлық алады. 45 мың айлық кім болып істейді? Не, Форте банктың қарапайым жұмысшысы ғой. Сонда Форте банктың қарапайым жұмысшысы? Дворник. 45 мың теңге ала ма? 45 мың, 50 мың айлық алады, 5 мың істейді, 45 мың айлық алады. Сіздің отбасыңызда сонда сіз 50 мың теңге күн көресіз ба сонда айына? Не? Сол 45 мың. Қалай жете ма сізге? Жетпейді, бірақ оның ішінде қанша кредит бар, бала үйлендіріп жатырмын. Өйтіп әйтеуір тіршілік қыламыз. Бала үйленуге сіз тағы кредит алып жатсыз? Иә, алдым. Оның бәрін әйтеуір бір нәрсе өтеп келе жатырмыз. Кредит алмай бір той өткізбеуге ойыңыз болған жоқ па? Мысалы, ақша да жоқ. Оған шамаң жетпейді ғой. Мысалы, той өзімен қала берсін, мысалы, кредит алмай, балалар өзі әшейін қол қойып, ондай ой болған жоқ па сізде?
болғанда енді әйтеуір қатарынан кем қылмауды, ата-ана өзінің парызын өтеп шықуды ойлайсың ғой. Ұят болмасын деп. Иә, әйтеуір халықтың ағайынның ортасында өзінің деңгейімен өтейікті. Біз анандай бір шалқып, жаңағы кортеж жасамаймыз, енді шамалап тойымыз істеп, беті жанымыз істеп шығарып саламыз. Сондай жағдайлармен өтеміз. Камераға қарап, онда әкімшілікке бір жолдасаңыз, міне осыны жөндесеңіз, өзіңіз претензияларыңызды білдіріп, біз осыны көрсетеміз. Әкімшілікке біз өкпеміз қара қазандай. Біздің жағдайымызда 10 жылдан бері жырлап келатқанда бір рет келіп еш нәрсе болған жоқ. Бірінде айқай сумен орталыққа су кіргізіп кетіп, біз суды әр жерден таситынбыз. Жер үйден, әр жерден. Біздің жағдайымызды түсінетін ешқандай мен басшылық бар деп айта алмаймын. Дәл қазір басым кесіп баса да, бізге осы жерді қандай болғанмен әкімшілік болсын, қанша компания болсын, бірігіп бір жағдай істеуге болатын шығар. Бірінші қаланың орталығы түзеледі ғой, біздің жағдайымыз ойламаса да. Халықтың жағдайын ойласын деп айтамын. Ну, друзья, вы видели, как живет простой народ в Казахстане. Вот. Я не могу понять, неужели все мы должны быть бизнесменами, да? Нам же нужны обычные люди, которые работают в обычных местах. И у них должна быть достойная, нормальная заработная плата. А то слишком большой разрыв. Зарплата 45 тысяч и, например, 1 000 000. Қай жерде тұрмыз, Аро? Біз қазір мемлекет қорғауындағы 1904 жылы соғылған су қыспақты мұнараның жанындамыз. Это на русском водонапорная башня. Водонапорная башня, которая появилась в 1904 году. И не просто так мы здесь находимся, друзья. Пойдемте, вот обратите внимание, здесь находится главный вокзал города Шиэля. Также в 1904 году здесь строили железную дорогу, которая соединяла Оренбург и Ташкент. И именно здесь начинал появляться нынешний Шиэля. Давайте пообщаемся вот с людьми, которые здесь продают арбузы. Кстати, арбузы Шиэля, наверное, как воздуха. Его очень много, ребят. Ассаламу алейкум. Сәлеметсіздер ма? Я аман есен жақсымыз. Я? Осы жерде таныватырмын. Рахмет. Buradan da ғана танимын. Ассаламу алейкум. Я. Мынау қаншадан жалпы сатып жатыр мынау не дыня арбуздарды? Арзан пакет 1000 теңгеден, 300 теңгеден. Мыналар 200 теңгеден біреуі. Арзан өсін. Мынау жасыл дыняны бірінші рет көріп тұрмын. Тәтті болады. Тәтті да? Шиелінкі ғой. О, қай жер поледан әкеледі дейді я мына жақта. Жылып әкеліп тұр қазір. Да? Мынау негізі бір 15-20 жыл бұрын қарбыз, қауындар 1 теңгеден болды деген рас па? Рас. Неге осы солай? 1 теңге өткен көп па? Өсіп жатыр, өніп жатыр. Өсіп жатыр. Қанша болды осылай қауын, қарбыз сатып жатқандарыңызға? Біздің ба? 20-25 жыл болды ғой. 20-25 жыл? Иә. Жасым 31-де, 7 жас, 8 жастан бастадық қой. Қалай не, жас табыс әкеле ма? Аллаға шүкір. Иә. Былай станцияға барып пойыздарды сатасыз ба? Иә да, пойыз. Тамағымызды жазда ойлап осы жерден табамыз. Пойыздар қалай өтеді ма? Жиі өте ма? Жақсы, жиі өтеді. Күніне 5-6 пойыз өтеді. Қай жаққа барады? Алматыға, Ақтөбеге, Көкшетауға, Астанаға. И барлық сол қалалар мынау Шиелінің қарбызын жейді. Қарбыз қауынын жеп жатыр, иә. Иә. Бір кусочек бар ма? Қарбыз бір попробовать ететін, да. Берсе пышақпен кесіп беремін. Итак, первая дыня, которую я пробую Шиэля. Сен немене қауын көрмедің бе не, ама? Атыңызды қаладық қой, брат? Хаким. Хаким, да. Кесе қызым, көкемен блогер боласың, кел. Масқара мынау. Кесе атағы шыққан блогер Хаким, брат келіп отыр, сам, брат. Кел. Келе бермейді. Көкеңмен шығал, кел. Блогер сен баса ертең ойбай айтып кел. Пацаны, реально. Кел, жанына тұрып. Абайда пысақ, шын абайда. Қарындасыңмен суретке түсіп ал. Ё-моё, пойыз келіп жүріңіз, пойызға барайық. Ар жақ бірге боламыз. Кеттік, пойыз келді. Кеттік, все, пойдемте вместе пойызға. Мы будем продавать арбуз, мен сізге көмектесем. Отвечаю, қазір 1-2 сатып жіберем. Хаким, брат, мен астына жүре берсең. Все, қанша деп айтайын? Бағасын. 1000 теңге, пакет 1000 теңге. Пакет 1000 теңге. Все, пойдемте, вокзал. Кеттік. Смотрите, сколько арбузов продается, сколько дынь продается. Пакеты 1000 теңге, да? Сізде де 1000 теңге. Попробуй продать. Я попробую продать, да. Нам біреуін сатам. Колхозница аламыз, колхозница.
Мы сами как колхозники. Қанша, 1000 теңгеге? 1000 теңге ғой? Примерно. Колхозница ғой, дыня? Все, давай мен көмектесем ғой сатуға. Қандай номері? Каспий қандай? 78. Братан, 30% маған кетеді ғой, примерно, я ж помог тебе. Аға, дыня аласыз ба? Я, қарбыз бар. Қарбыз бар ма? 500 теңге, аға. Жүріңіз, жүріңіз. Все, ребята, вот так вот надо торговлей заниматься сейчас. Покупатель алып келдім. Самый вкусный имбирный стокол, жарема? Ага. Он қалай выбирать дейсіз, аға, осылай соғып? Да, ол плотный болғанда звук шықпайды, да? Все, все. Да, пойдем еще покупателей найдем. Люди так смотрят, здесь в шоке. Все, погнали, погнали. Откуда едешь? С Алматы жарко в поезде? Да. Да? Ну сейчас будете дыню кушать, кайфовать, да? Ну я дыню не люблю, я не буду кушать. Арбуз любишь? Да. Может, арбуз купим тебе? Да? Да. Да, арбуз может возьмем? Сейчас я тебя угощу арбузом, подожди. Сейчас я арбуз еще принесу вам. Бір қарбыз алып кетейші? Кішкентай балаға жаңа пообещал. Я. Міне, ала салыңыз. Қайсысы самый лучший, мен таңдамайым даже. Мынаны алып кетейін ба? Я. Точно, вкусный же, да? Вкусный. Балаға әперіп отырмын. Все. Короче, чисто от меня, от нашей передачи, вот такой вот вам щелинский, настоящий, сладкий арбуз. Он настолько тяжелый, я не знаю, внутри дыня как будто. Надо заплатить? Как? Нет, это подарок же. Это же угощение, вы что? Вы за это заплатили, что ли? Да. Здесь же бесплатно же. Джаред. Вы с Алматы вы куда едете? В Атрау едете? Все, это, короче, от меня. Все, счастливого вам пути. Спасибо вам большое. Давайте. Для меня, как северянина, было очень интересно наблюдать за жизнью оживленной станции. И что меня удивило, меня приняли тут очень тепло. Люди не боялись камеры, а наоборот пытались помочь нам со съемками. Предлагали нам угощения, спасали от жары. В общем, неожиданно для себя на вокзале я получил море приятных эмоций. Скорее нет, море арбузных эмоций. Ну а мы поехали в район, который постоянно показывают в новостях. Год назад в одной из квартир этого дома произошло обрушение пола. Сказать то, что я был в шоке, это мягко сказано. Несмотря на то, что обрушение произошло год назад и дом признали аварийным, здесь продолжают жить люди, с которыми мы решили поговорить. Біздің уже бір жыл болды осы жерде отырғанымызға, әлі бізге очередь жеткен жоқ. Барсақ әйтеуір сухой уәде беріп жібереді, ойбай мені берейік деп жатырмыз деп. Енді жақында кешегі өткен демалыста бізде көршілер барып келген тұғын. Оған бейдеп айтыпты, алдарыңдағы 100 адам кетеді, сосын барып сендерге береміз деп. Бізге жаңағыдай... Ол қай 100 адам? Біздің алдымызда біз 256 болып па. Сонда сіздер очередьте тұрсыз ба? Очередьке қойып қойды бізді, я. Сонда мынау үй любой момент құлауы мүмкін? Құлауы мүмкін, я. Енді текке ғана бұның ше тұрғаны, әйтеуір 4 қабырғасы ғой тұрғаны. Егер подвалдан бір жер кетсе, уже бір құлайды. Енді соның бәрін айтсаң, олар иығынан күліп отыр. Как будто біз алдап тұрған сияқтымыз. Как мы поняли из диалога, жителям предлагали переехать в другой дом, но они находились далеко и без нужного условия. Жильцы обращались уже куда только возможно и находятся в отчаянии, что мы можем заметить с того, как они подключались к интервью. Газ, анаяқта газ ашып тұр. Я. Мына подвалы құлаған үйдің газы ашық тұр, ішіне адамдар кіріп шығып жүр, жаңағы көшеде жүрген балдар ма. Қалай, газдың иісі шығып тұрма кәдімгідей? Иісі шығып тұрған жоқ. Бірақ любой момент оны біреу барып ашып жақса, мына үй жарылып кетеді. Доступ открыт. Я, открыт. Камера қарап, Қызылорда әкімшілігіне жолдау жасай аласыз ба осы? Қызылорда әкімшілігіне біздің айтатын сауалымыз, бізге тезірек үй берсе екен, біз адам құсап өмір сүргіміз келеді. Тезірек бізге жағдай жасасаңыздар екен. Бізде осы Қазақстанның халқымыз ғой. Неужели 21 ғасырда бәрі жетеді, Аллаға шүкір, Құдайға шүкір, бәрінде бар. Неужели бір адам бір айналдырған бір 18 үйге бір 18 үй тауып бере алмайды?
18 квартираға. Неужели соған олардың шамалары келмейді? Өздерінің басында болмағаннан кейін олардың ойларына ештеңе кіріп шықпайды. Өйткені олардың өмірлері жақсы. Олар біз құсап өмір сүріп отқан жоқ қорқынышпенен. Сосын олар өздері ештеңені ойламайды. Бір күн қонып көрсін, зәресі қалмай, ата-бабасы есіне түсіреді. Қайда? Болат қайда? Мына жақта біреу өлу керек, өлмейінше өлгенде болмайды. Уже бітті ғой шаруасы. Может, сегодня попробуем в акимат зайти? Пообщаться? Ну, пожалуйста, зайдите. Друзья, мы пришли к городскому акимату города Кызылорда для того, чтобы задать вопросы про аварийный дом по адресу улица Титова, квартал 2, дом номер 9. Сейчас попробуем вызвать кого-то на дуэль. Но потом нас начали отправлять с одного места на другое, и долгое время мы не могли получить точный ответ. Как говорится, говорят о завтрашнем дне. И вот мы хотели узнать. Да? Сюда? Сол сұрақ бойынша келіп тұрмыз. ЖКХ-дан қызметкерлерін шақырып. Шақырыңыз, сөйлесіп көрейік. В центре приема граждан нас встретили не совсем радужно. Нам запрещали проводить съемку и вовсе хотели выгнать на улицу из-за масок. Но так как у нас у всех были маски, им этого сделать не удалось. Осы неге мен ұқпаймын, когда мы приходим в центр приема граждан, нас встречают как врагов здесь, народа. Вы же слуги народа, не знаю, работаете для нас, нет? То наши налоги. Что за бред вообще? Нас удивило то, что на наши вопросы пытался ответить не специализированный работник акимата, а обычный охранник. Екі этажды. Ескі сияқты, какого года? То есть, бірінші... Сол датасын біле келді қой, сол қашан береді екен? Августе береді деді ғой. Мен не істеуім ше? Бізге официальный представитель керек та? Сағат 4-те қабылдай ма? Иә, 4-те қабылдай. И вот мы наконец дождались приема и зашли к заместителю ЖКХ. Қараңыз, біз жаңа Титова көшесінде 9-шы үй, 2-ші кварталда болдық. Дом признали аварийным, дом разрушен. Вот у меня вопрос. Как вы позволяете то, что люди там живут вообще? Мы не позволяли им жить там. И бірінші этаждағы бетонның құлады ғой. Иә, көрдік. Лично мен прокурор городамен сол басында болдым. Мен бәріне де айттым, бәрі жетілдер жинадым да айттым. Мен сендерге временно басқа жаққа апарамын. Отчеттерін келгенше жүріңдер, босатыңдар дедім. 3 семья ғана барымызда қалғандары. Бір апайдың кесірінен, сол жақта бір апай бар, айқай-шым шырды. Соның диктовкасымен қалғандары бармай алмайды. По словам заместителя ЖКХ, они договорились с экспертом, чтобы тот бесплатно оценил состояние дома. Сам дом эксперт назвал аварийным, а жильцам было предложено временно переехать в новый, пока не придет их очередь. Сонда қараңыз, сіз ұсыныс бердіңіз, басқа үйге көшіңіз уақытша деп, олар өздері бас тартты. Мен даже техника тауып бердім. 100% информация. Полный. Бірақ түсініп тұрсыз ғой, қазір анау үй құласа. Ол үй құлайтындай, мен экспертпен де сөйлесем, құлайтындай ол бөгмеден құлап қалатын үй емес. Ол аварийный, но ол құлап қалатын үй. Соңғы рет сіз қашан болдыңыз ол үй жақта, мысалы, сол мәселе? Қайда еді сол? Алдыңғы жылы ма? 20, по-моему. Короче, ровно 1 жыл өтті, да, практически? 1 жыл болды, иә. Сол 1 жылдың ішінде олар айтып отыр ғой бізге, біз акиматқа каждый раз барамыз деп. Каждый раз емес. Әкімшілік келіп тұрамыз бізге. 2 айда, 3 айда бір келіп тұрады, иә. Менен келдім, осындай жеке қабылдау жүрді. Онда біз қазір былай істейік, сіздің рұқсатыңызша, жаңағы ең басты әйел болды сол жерде, соған осы жерде звондайық. Апай? Бұл Данияр ғой, қазір ғана сіздің үйіңізді түсіріп едік қой біз. Сол менде бір сұрақ бар еді сізге. Әкімшілік сізге сол тұрғындарға көшуге ұсыныс жасады ма? Уақытша. Жасады, иә. Бірақ біз көшкен жоқпыз. Неге? Өйткені ояқтан шер автобус жоқ, айдала. Біз бара алмадық оған. Бірақ әкімшілік жағынан ұсыныс болды, иә, көшуге? Иә. Түсінікті. 25 маршрут жүріп жатыр. Былтыр көшені асфальттап бердім, освещение салып бердім, әлеуметтік 2 магазин тұр басында. Даже не знаю, куда уже понести было. Не, хорошо то, что мы до истины докопались, и мы видели то, что здесь народ сам виноват, да? Все, рахмет, Руки.
Ситуация оказалась не такой очевидной, как мы думали. Акимат работает, акимат предлагал жильцам аварийного дома временное жилье, пока до них не дойдет очередь. Они, оказывается, сами отказались, потому что там нет автобуса, нет школ, нет детского садика и так далее. Но по словам вот человека, который нас принимал, Абзала, все там уже есть. Вокруг Щели есть очень много предприятий, например, такие как асфальтный завод, кислотный завод, цементный завод, рядом еще добывают уран. И, казалось бы, наличие таких предприятий создает как и плюсы, так и минусы для местных жителей. Из плюсов, наверное, то, что создается очень много рабочих мест, и, в принципе, пообщавшись с жителями Щели, они, в принципе, довольны жизнью. И из минусов, наверное, вот сзади меня сейчас стоит цементный завод, как бы выбросов в атмосферу таких больших масштабах не происходит, но обратите внимание в эту сторону, что здесь очень много фур и КАМАЗов, которые, когда едут по дорогам, они портят дорогу. Это первое. Второе, эти большие груженные машины создают огромную пыль, поднимается пыль, и она идет вся на ближайшие регионы, то есть вокруг Щели и на сам город непосредственно. Здесь в основном стоят частники, которые грузят больше, чем обычно, больше, чем надо. И от этого создаются вот такие вот ямы и кочки на дорогах. Но дороги в принципе, нормальные. По пути мы решили снять знаменитый завод Казатомпром, но нас остановил охранник. Біз жай Щели туралы түсіріп жатырмыз, көрсетіп жатырмыз, қандай предприятиялар бар мына жерде. Это не ғой? Біз қазір біз кетеміз, да, кетіп баратырмыз. Все. Көп әңгімелер қаламыз, да? Все, жақсы. Жоқ, мен түсініп тұрмын, сіз әңгіме аласыз, но это же есть закон, который мне разрешает, нам разрешает находиться на любой точке Казахстана и снимать все то, что я хочу, если это не препятствует закону, если нету знака. Вас тоже не имеют права ругать, если этого знака нету. Ваше руководство. Енді сен бәрін білетін шығарсың, бірақ бұл жерде бізге айтылады, бұл жерге ешкім жақындамасын. Сен законның бәрін. Просто на словах болмайды и все. Да, на словах болмайды олай, да. Все, на словах болмайды, и поэтому мы уезжаем. Да. Все, окей. Друзья, мы сейчас находимся вблизь Казатомпрома, всем известно. Вот нас, к сожалению, сюда не запустили. Как бы здесь находится месторождение по добыче урана. Вообще, зачем нужен уран, наверное, многие задаются вопросом. Дело в том, что уран является основным сырьем для атомной электроэнергетики. И у нас его в избытке настолько, что мы являемся мировым лидером по добыче урана. Как бы это все хорошо, да, создает рабочие места, как мы выше упомянули, но присутствует такой большой минус, что идут выбросы в атмосферу, и в 20 минутах отсюда находится город Щеля, где местные жители страдают от экологии, и тем самым очень много онкобольных. После того, как мы проехались по заводам, местные ребята повезли нас покушать. Друзья мои, пацаны из Щели нас привели, не знаю, это топовое место, да, считается? Одно из топовых мест, заведение называется Каусар, чисто халяльное место. Посмотрите, какую порцию плова просто принесли. Это, говорит, для детей порция еще. Это не для взрослого человека, понимаете? Сейчас будем пробовать щелинский настоящий плов. Это вот столица риса. Потому что рис настолько рассыпчатый. Яйцо. Ну, яйцо, ничего удивительного, я думаю, не будет. Яйцо как дыня, ребят. Как дыня заходит. Вообще, щелинцы очень счастливый народ, потому что здесь еда в избытке. Очень много риса, очень много арбузов, дынь. Очень много людей, которые это продают. И, в принципе, сам факт того, что есть очень много магазинов электроники, огромный базар. В принципе, люди, значит, есть спрос. И когда есть спрос, значит, есть предложение. Люди работают, люди счастливы, люди сытые и довольны. Не зря самый богатый как бы, район Хазардинской области. Щеля.
Ну а мы решили посетить аул имени Нары Ильясова рядом с Кызылордой. Заехав в аул, мы были приятно удивлены. Было ощущение, что мы попали в Казахстан параллельной вселенной. Просто посмотрите на эту красоту. Основная часть аула работает в компании Мағжан & Ко, с учредителем которого мы решили поговорить. Мағжан, енді ауыл керемет. Иә, енді біздің компаниямыз бұл жерде шаруашылық, күріш егу шаруашылығы болып саналады. Яғни осы біз халықпен бірлесе отырып жұмыс жасаймыз. Қазіргі таңда 5100 гектар жерге күріш алқаптарымыз бар. Күрішті егіп тек пайда ғана көрмей, осы әлеуметтік, осындай қоғамдық жобаларға, проекттерге аса көңіл бөлеміз. Соның ішінде, мысалы, айта кететіні жөн, осы бізбен бірге жұмыс істейтін халыққа осындай инфрақұрылымдарды жақсарту мақсатында бірнеше жобаларды іске асырған болатынбыз. Ол жерде мәдениет үйі бар, стадион алаңын соқтық біз. Қанша ақша кетті мысалы стадион? Енді стадионды негізі біз мемлекетпен бірлесіп жасаған болатынбыз. 184 миллион мемлекеттен жұмсалса, үстінен 204 миллион мекемеміздің жеке қаражатынан жұмсалып, біз осы... Сонда сіз мемлекеттен көп ақша құйып тұрсыз сол стадион салу үшін? Мүмкін. Солай болып тұр. Выяснилось, что компания за свои деньги построили и отремонтировали в ауле детские площадки, спортивные объекты, дом культуры и построили мечеть. На благоустройство и озеленение аула компания ежегодно тратит 100 миллионов тенге. Оно и видно, ведь таких идеальных кустов и цветов даже в Алматы нет. На развитие аула за последние 10 лет компания потратила более 4 миллиардов тенге. Вознаграждаются лучшие ученики и учителя, обустраиваются садики, развивают массовый спорт, в общем, делают много дел. Этот пример показатель того, что можно и нужно поднимать наши аулы. Ну а зачем они все это делают и сколько же зарабатывают работники компании, мы решили узнать у самого Мағжана. Жұмысқа жарамды 60-70% халық осы шаруашылықтың төңірегінде жұмыс жасайды. Яғни күріш егумен айналысады. Олардың енді бонус, премиальный дейміз, егін науқанның кезінде берілетін, соны қосқанда орташа есеппен 140-145 мың теңгедей шамамен айлық алады. Ең төмен дегені сол 140 мың, да? Әрине. Друзья, то есть тут в ауле самая минимальная зарплата с учетом бонусов в месяц это 140 тысяч тенге. А мысалы орташа айлық қанша? Орташа енді ол мамандарға байланысты. Енді 100 мың, 150 мың, 200 мың, 250 мың, 300 мың алатын мамандар бар. Стажына байланысты, бас агроном дейміз, мысалы бригадирлер бар. Олардың енді бір адамға шаққанда, егін науқан кезінде, мысалы бір маманның өзі 1,5-2 миллион теңгеге дейін жеке табыс табады осы премиальның арқасында. Яғни бізде мынандай не қоямыз, план қоямыз, жоспар қоямыз. Мысалы 40 центнерден 45 центнерден артық алса, үстіндегі ол өзінің жеке пайдасы болып табылады. Қараңызшы, сіз 4 миллиард ақша сіздің компанияңыз осы ауылдың көркеуіне құйды деп жатсыз, не үшін керек ол сізге? Неге сол 4 миллиардты мысалы бүкіл көптеген бизнесмендер сияқты өз қалтаңызға салып жібермедіңіз? Шынына келе мен өзім мынау жұмыспен де көптеген елдерде болдым. Соның бір елдердің бірі мысалы Жапонияны алсам болады. Жапонияда бізді бір үлкен осындай керемет жаңағыдай зона отдыха сияқты енді. Сондай жасап қойғанда енді тау, ане жерде деген орман сияқты іші адамдарға демалу үшін істеген. Оны мемлекетке бір азамат өзінің жеке қаражатына істеген. Неге десеңіз, кезінде бірнеше жылдар бұрын ода жаңағы мынау газет журнал шығаратын зауыты болған ғой. Ол жаңағы яғни ағаштарды кесіп, содан қағаздарды алып, осы табиғатқа өзінің енді сәл кедергісін келтіргеннен кейін, ол кейіннен көптеген өзінің миллион доллардан қаражатын мен табиғаттан нені алдым? Мен табиғатқа соны қайтарып беруім керектен үлкен жауапкершілікті түсіне отыра, соған өзінің жеке қаражатынан салып берген ғой. Сол сияқты енді мен айтқым келетіні, мынау енді біздің ауылда, былайынша бұл халықтың үлесіндегі жер. Халықпен біз бірлесе жұмыс жасаймыз. Яғни біз халықтан нені алып өзіміздің жеке пайдамыз ретінде қолдансақ, соның бір бөлігімен біз халықпен бөлісіп отыруымыз керек. Аул меня приятно удивил, потому что, имея всего 5000 гектаров земли, частная компания смогла значительно обеспечить весь аул трудоустройством и спокойной, размеренной жизнью. Если взять в счет то, что в казахстанских аулах ситуация зачастую оставляет желать лучшего, то аул Ильясов сломал все стереотипы. Мне кажется, так должны жить все аулы Казахстана.
Хочу отметить, что если 5000 гектар смогли изменить жизнь маленького поселения, то вы представьте, что будет, если засеять 5 миллионов гектар земли. Именно эту идею и не только преследует сообщество Генезис, архитекторы будущего, с поддержкой которой мы делаем этот тур по городам. Мы хотим вас познакомить с Арсеном, который является руководителем нашей поездки, и он подробно расскажет, что такое Генезис и кто такие архитекторы будущего. Достар салем. Генезис — это сообщество, которое объединяет всю молодежь в Казахстане. На сегодняшний день у нас уже более 15 тысяч человек по всей стране. В каждом городе, в каждом региональном центре у нас есть вот такие вот офисы. Вообще, в целом, Генезис, он преследует 3 основные цели. Первое — это борьба с коррупцией. Мы пытаемся научить наше сообщество иметь нулевую терпимость к коррупции. Второе — это добиться справедливости. Мы создали такую платформу Genesis.kz, где вы можете подписать петиции и поднять какие-то социальные проблемы. И третий, один из основных, это вывести страну из экономического кризиса. Мы с ребятами разработали проект «Архитекторы будущего», о котором мы уже говорили. Многие об этом слышали, кто-то об этом еще не слышал. Про семена, это про семена, да, канадские. В прошлом году мы посеяли, получили результат. И согласно заключениям аудиторской компании Deloitte, эта модель экономическая, она является эффективной и окажет мультипликативный эффект на 7 миллионов граждан. То есть мы можем помочь нашим гражданам самостоятельно преодолеть экономический кризис и помочь тем самым нашей стране. Мы сейчас находимся перед музеем Ибрая Жакаева, который поставил мировой рекорд, будучи уроженцем Щеля. Он собрал с 1 гектара земли 171 центнер риса, а это, на секундочку, 17 тонн, ребята. Погнали смотреть. Друзья, после поставленного рекорда Жакаев обратился к молодежи со словами: «Молодежь, вас ждут серебристые рисовые поля». После чего, после 80-х годов в Кызылординской области просто была огромная поставка риса, которая снабжала весь Союз. Да, и вправду, ведь Ибрай Жакаев был изобретателем особого способа выращивания риса, и в 50-е годы, несмотря на свой преклонный возраст, он открыл школу, где обучал своему опыту молодых рисоводов. Имя Ибрая Жакаева было известно не только в Казахстане, но и за его пределами. Он был известен в восточных странах, где рис издревле считался национальной едой. Личность Жакаева является прямым доказательством того, что любой человек, овладевший узкой специальностью и ставший в ней профессионалом, может изменить не только страну, но и покорить весь мир. Ну а в настоящее время Кызылординская область является лидером по выращиванию риса в Казахстане. Ну а воду для выращивания риса все берут из реки Сырдарья, которая в последние года сильно мелеет. Река Сырдарья образуется слиянием рек Нарын и Карадарья и течет по 4 странам – Кыргызстан, Таджикистан, Узбекистан и Казахстан. Каждая страна использует реку для выработки электроэнергии, а также строит водохранилища для поливки полей. Остаток же впадает в Аральское море, состояние которого мы все прекрасно знаем. А 4 года назад уровень воды в реке Сырдарья резко упал. Причину такого явления нам рассказал наш гид Герман. Река Карадарья, на ней бесконтрольно добывают щебень. Должно быть определенная там компания, которая, а там бесконтрольно, там даже вот ты купил трактор, еще там что-то. Я могу сам пойти, да. И тем самым получается русло, вот, которое вода как вот идет, течет, и в этого русла нет уже. Вода вот полностью вот так вот расходится. Она просто как лужи, короче, да, в разные стороны. Как лужи уже вот так вот. Все там даже в самой, вот где эта река протекает, в местных аулах воды нету уже. Там и подпочная вода ушла, то есть, которую вот там добывали, пили еще там колонки, этой воды нету. То есть реку прям, практически вот все вот она. Как лужа большая вот такая вот. Вот уже 4 года Сырдарья выглядит вот так печально, да? Да. То есть где мы стоим, по сути, должна быть вода. Да. Здесь, вот здесь вокруг все, где вот заросли, вот везде должна быть вода, да? Да, абсолютно. Как вот решить проблему Сырдарьи? Переходить на капельное орошение, экономить воду, то есть чтобы каналы были бетонированные, чтобы не просто в почву уходила вода, а бетонированные каналы, там вот такое все. То есть сажать более растительность, которая меньше воды требует, нежели сколько вот ее отправляют на данный момент.
Друзья, мы сейчас в центре Кызылорды, это площадь, здесь очень красиво. К сожалению, в Кызылорде мы не смогли уделить достаточное количество времени на достопримечательности. Мы слишком сильно углубились в проблемы города. Заранее извиняюсь у жителей этого прекрасного города, если ваш регион может для других людей показаться негативным. Вы должны понимать, друзья, что за один день мы объективно не сможем показать все плюсы и минусы города. Мы стараемся находить самые глубочайшие проблемы и самые лучшее, чтобы вы для себя нашли золотую середину. Подводя итоги по городу Кызылорда, хочется выделить искренность жителей, с которыми мы поговорили. Самый жаркий город, первая столица, город с великой историей и выдающимися уроженцами. Интересно то, что некоторые жители не согласны с тем, что Кызылорда – это юг. Они относят себя к западному Казахстану. Мы не будем принимать ничью сторону и скажем, что это юго-запад. Если говорить честно, мы очень мало изучили город и показали лишь поверхность в виде проблем. Но это и есть показатель того, что есть над чем работать. Но мы надеемся, что не зря все это показали, и в ближайшее время жизнь в этом городе станет намного лучше. А если говорить про Шиеле, то главной проблемой является испорченная предприятиями экология, которая наносит колоссальный вред здоровью в виде дыхательных и онкозаболеваний. Но с другой стороны, без них не было бы множества рабочих мест, и Шиеле не приносил бы столько ресурсов для всей страны. Не зря он считается самым богатым регионом Кызылординской области. А богат он ураном, рисом, арбузами, дынями и вишней, богат хорошими людьми и творчеством. И по нашей казахской традиции вечером нас пригласили на Бишфармак, где мы завершили съемки Южного Казахстана душевной и музыкальной атмосферой. Друзья, где бы мы ни находились, куда бы мы ни поехали, всегда находились те самые местные ребята, которые нас звали за свой дастархан, которые готовы были отдать последнее и накормить нас, и мы узнали истинное южное гостеприимство. Поэтому Шиеле, оңтүстік, біз үйдеміз. Мектептегілер, кегілер, келіп жүрі қалаға, көшіткендер, селердің күнделіктерінде тұлған үштіктер, көліктер, блогерлер, токерлер, стамаділдер, сагеледа қазіргілер. Бола білгіргіндер ақтырменен әншілікке құмар. Іскі сап жүппен, басындағы мен заңгірлер, қызамырлер, тілге шешендер, тегімдер, бірлік тегімдер, телефон жерегендер, Здесь нравилось тематизировать? Жөдің тапмақ дегірлер, абар егендер, секілді алмадың алғаш көрген кейбірлер, тигірлер, үшендерімде бір келет дедім, мені сұсын келіп жағдан мүттет, ойын қаннан иттірді тегі. Қамырлер, қайландырлер, қандыр мінгендер, мөнім жүрміңдер, одан үзгілерім, Рузабек, Рузарбектер, блогер ағалары тепкен, құшынысын ояттады шашықтың шекаң. Миез ағар ағайларым, абыройлы Қолақ сал сөйлер балақайларың, айтар жандық инар жайбарын. Қайсала болсын ақсаған, халқың тұр әне қақсаған. Атылған қайрат, сүйрелген ләззат, алдында шешпес. Жастарың бар малақайларың.